Мектептин казандыгы жарылып, бир адам каза тапты. Кайгылы окуя Сайрам ауданына карасты Ушакты ауылындагы Курманказы атындагы шагын жинакты жалпы орта мектебинде орун алган. Билим ордасын жылытуу максатында казандыкка көмүр отуну пайдаланылган экен. Төтөнчө жагдай бүгүн таңертең саат 8:05 чамасында болгон. Оқиға орнына Сайрам ауданының төтенше жағдайлар басқармасынан 3 қызметкер, 1 техника, полиция басқармасының тергеу тобы, жедел жәрдем бригадасы 3 қызметкер, 1 техника, прокуратурадан 2 қызметкер, 1 техника, жергілікті атқарушы органнан 3 қызметкер, 1 техника жұмылдырылды. Жылыту қазандық ғимараты 2014 жылы соғылған, оқиға орнында көз жұмған от жағушы сол ауылдың 59 жастағы тұрғыны екені анықталды. Мектеп оқушылары мен мұғалімдері зардап шеккен жоқ. Мектептің сыйымдылығы 150 оқушыға арналған. Бүгінде білім ошағында 156 шәкірт орта білім алуда. Төтенше жағдайға байланысты оқушылар қазіргі таңда қашықтықтан оқуға көшкен. Төтеншеліктер жылыту қазандығына қатты отын шамадан тыс салынған болуы мүмкін деген болжам жасап отыр. Қазіргі таңда аудандық полиция басқармасының қызметкерлерімен тергеу амалдары жүргізіліп, сот медициналық сараптама тағайындалды. Сайрам аудандық өрт сөндіру бөлімінің байланыс бөліміне Ушакты елді мекенде орналасқан Курманказы жалпы шағын орта мектебінің қазандығында жарылыс болды деген хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына дереу екі негізгі өрт сөндіру автокөліктерімен шұғыл топты жолдадық. Оқиға орнына келгенімізде мектептің жанында орналасқан қазандықта жарылыс салдары болған. Соның салдарынан бір адам қайтыс болған. Жарылыстың салдары мен материалдық шығын қазіргі таңда Сайрам аудандық ішкі істер полиция басқармасы мен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Шығыны мен болған оқиғаның салдары анықталуда.